бүгін алматыда таңғы сағат алтыдан дан 23 минут өткенде оңтүстік шығысқа қарай 230 шақырым жерде қазақстан аумағында жер сілкінісі болды деп хабарлады қазақстан республикасы ішкі істер министрлігінің төтенше жағдайлар комитеті бұл мәліметті сейсмологиялық тәжірибелік әдістемелік экспедициясы мемлекеттік мекемесінің сейсмикалық станциялар желісі тіркеген жер сілкінісінің энергетикалық классы тоғыз оннан бір болса тербелісі MPV 4 бүтін оннан үш ал тереңдігі бес шақырымды құраған